шағиребіз қайкәлі алдында келіп баш елділәр. Көңілдерді бәйрәм бүгін, бәйрәм бүгін деген шотлығы еді. Бүгін Ғабдулла Тоқай туған күні, туған тіл бәйрәмі. Аны нешік белгілі өтілері қам республикадағы башқа яңалықлар тұрында қысқаша. Иң лайықлыларын иғылан еттілер. Менім үшін ол екесі сұлыс ашылы деп санын мен ала. Тоқай премиесін тапшыру тантанасынан Гүлнәс Сәйфетдинова. Шиыр сүйінші езіләген кішіні бірләштірген майдан. Тау башына салынғандыр біздің ауыл. Шиғырият бейремінде яңғыраған әсерлеріні Люцияна Тволуынан тыңлап қайтты. Депутатларының дотар тілі қоқында шығышына президент фикірі. Депутатларының кеше сессияда эмоционал шығышына аңлый. Хүкімет жұртында ұзған брифингта бұл хақта толығырақ Нияз Рахман. Чүптен ақша ішлеу сырлары. Больше всего ценится именно неокрашенный обычный картон. Күнкөріш қалдықлары не үшін һәм нешік түрлерге айырырға. Бұл хақта Гүзәл Әлімова. Бүгін Тоқай туған күн, туған тіл күні. 132 жыл бұрын дүниеге келіп, қысқа ғұмырында бай мирас қалдырған биік шағиырымызға да, тілімізге де құрмет білдіре тұрған күн. Түп бәйрем тантанасы басқалада. Муса Жәлел есімдегі опера һәм балет театрында Тоқай премиясының биылғы лауреатларын атадылар. Тоқай дәулет бүләгенә 7 кеше һәм 2 коллектив тәкъдим ителгән иде. Бүләкләрне Рөстәм Генханов тапшырды. Ә алар Тоқай сүзләре белән рәхмәтен җиткерде. Тантанадан Гөлнәс Сәйфетдинова. Тоқай шигърият кына түгел, әдәбият кына түгел. Ул Халықтың көңіліне тие тұрған шығышлар милли мұхит, залда қонақлар, татар зиялылары, Тоқай премиясы лауреатлары. Биылғылары кімнер деген сұрауға жауап яңғырағанша туған тіл күнінде президент өз сөзін айтты. Көп милләтләр өзләрін туған тілін жоғалталар. Әлбетте біздің елімізде де қызғанышқа қаршы бұл мәселеде ниндір екінші фикірлі кішілер біз бар. Кеше мына біздің дәулет советі сессиясы болды. Һәм шушы юнәлештә сөйләшүләр алар бик кирәк. Әлбәттә, әгәр дә без үзебезнең телебезне сакламасак, ул бер кешегә дә кирәк түгел, ул безгә кирәк. Без милләтебезне ата-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләрне, мирасны сакларга тиеш. Әлбәттә, бу эшкә тырышлык кирәк. Бізге бірге болыра керек. Хәм міне олар жиңушілер, Қар урманда Қарапси, Игізеклер елдызлығы китаплары үшін язушы Камил Кәримов. Бірінші язмасы басылғанға 50 ел бола. Езерлеген хикая дистелер шеповес, биш роман авторы. Дәулет бүләген оларға 4-ші талпыны ойды. Миңа бірігіне оңышта күрешсіз берілмей. Тоқай пресінің медалын тағып қойдың да сенінде ескеткіш талантлы язушыға айландың деген түгіл. Сен ешік бар, шолақ қаласың бәрі бір. Ләкін, мені шушы Тоқай премиясы лауреаты болған кіші қазір, ол ошқынып языра тиеш қоманда. Рәссам Михаил Кузнецов сөйлерге яратмай ойларын помаласы білен әйтіп сала. Премияге Еділ бойы халықлары мәдениетіне бағышланған 33 картинасы үшін лайық. Ішлерінде милли көптүрлілікні шағылдыра, татар ғұрып әдетлеріне айырым орын бере. Мұнда келгенше де ұстаханаға ертерек келіп ішлеп алдым. Дулқынданмадым да, ішлерге де ішлерге. Күрәш жолында ор, тал, тирле, имген, но болышлықны күтме, ләйімнен деп язып қалдырған Ғабдулла Тоқай. Тағын бір лауреат Таттелеком жәмғиятының ижат түркімі Лұтфулла Шафиғуллин һәм Рүстәм Зақуанов. Көрнекілі шахызларыбыздың есімін мәңгіләштіру, музейларыны болдыру, шишмәлер ашу, китаплар шығару. Жәмғият бұл бүләккә Татарстанда яшаушы халықларының милли байлықларын һәм тарихи мирасын сақлауға керткен үлеше үшін лайық. Премияның яртысын Тоқай музейіна, яртысын балалар йортына бирәшәк бізде хәйриәші. Ел башында Қазанға килу вақытында Владимир Путин Лұтфулла Шафиғуллин белән шәхсән аралашып, бұл эшне югары бәяләгән. Язушыларның өздері ішілері біздің көзіміздің ішілері. Мен Тоқай мәктебінде көп шықтым, мен мәбет бәдірлі. Тоқай бойынша көп ішілер ішіленген алтылап, жетілеп өзейтіздік біз. Олар милли сәнғат нүстіруге кірткен қызметлерінің шулай юғары бәйелені өбілен ғырулануын ешірмей, алда Тоқайыны һәм милләтіні таныту үшін тұрышудан тоқтамасқа шандырдылар. Тоқай премиясының инде ярты ғасырдан артық тарихы бар 60 ел ішінде дәулет бүләгіне 200-ден артық әдәбият һәм сәнғәт әхле ижат коллективлары лайық болды. Гүлнәс Сәйфетдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Тоқайның туған күнінде узушы шиғриет бәйрәме бұл күннің айырым бизәге традиция бойынша ол шәһәр үзәгінде шағирның һәйкәле янында ұйыштырыла. Мәйданға әдәбият сөйүші йөзләгән кеше жыйыла, сәхнәдән бөйік Тоқай әсәрләре яңғырый, милли мұңнар ағыла. Мәйдандағы мұхит турында Люцияна Тволина.
Күн яңғырлы бұлына қарамастан көңілерді яс. Шығыргет бейремінә жиылған гезілеген кішімыны өз мисалында дәлелледі. Олар түрлі еште, түрлі хүнәр иелері, әмі барысын шығыретке мұхаббат хисі бірлештіре. Хайкеліне шешеклер, мейданда шығырлары, көңілерді жырлары. Біріге жилушы қолықны дәртілі күйлер білен қоршы олалар. Петрешнің жеғар коллективі бейрем атмосферасын тудырушыларының бірсі. Ұлысы күшісі бүгін Туқай рухына туғыра болуын көрсеті. Ең мұхимы бітарап қолушы йоқ. И Қазан, дәртілі Қазан. Фани дүния, нинди ішлер, ішлесін сен шоқ тақат. Тау башына салынғандыр біздің ауыл. Бір шишме бар, яқын біздің ауылға ауыл. Лариса Кулибина рус милетінен. Шиғырет бейремінен келмей қолған елларын қатырлеме. Бейік Туқайға боғышлап қатты өзі шиғыр язған. Не умер он, живет в своем народе. Звучат его стихи из края в край. Туқай әсерлері бүгін түрлі тілде яңғыры. Яқут шағыресі оның «Холқыма» деген әсерін тәржіме еткен. Әні түк ақыттан, аққастан ұмсоға қанды. Көңілімді нәрсе бар, нәрсе қайны менім жанымда. Шоны шығыр yollarına салып қайтырға тырыштым. Майданға келе алмағандар үшін Роберт Миннулин бейрем атмосферасын өзінің Instagram бетіне да жеткіре. Яшьлер бүгін социаль шілтерлерде айрықша актив. Шоңа көре мұндағы көрінішлерін тезірек интернетке орнаштырасым келеді ол. Шиғырет бейремі бүгін интернет һәм телевидение ярдәмінде миллионлаған кішіні бірләштірді. Заманча технологиялар ана шулай көңіл түріндегі иң жылы хисләрін уятырға болыша. Люцина Тфулина, Рамзил Гарипов, Яңағасыр каналы. Мәскәу татарлары да Габдулла Туқай һәйкәле янына жиылды. Милли җырлар җырлап, шигырьләр сөйләделәр, чәчәкләр салдылар. Туқай һәйкәле башкаланың электән үк татарлар белән бәйле районнарында урын алган. Замоскворечьеда татар бистәсе оешкан була. Туқай шигырьләре бүген Казан метросында да яңгырады. Шагыйрьнең исемен йөрткән станциядә Кәрим Тинчурин театр артистлары шигырьләр сөйләде, җырлар башкарды. Әлеге флешмобны Метро электротранс оешмасы театр белән берлектә оештырган. Метродан чыгып баручы һәм поездга ашыккан халык бер мизгелгә туктап, хисләргә бирелә алды. Татар тілінде сөйләшүчеләр Қазанның Баумын урамына жиылды. Мин татарча сөйләшәм акциясенә ул инде 13-нче ел рәттән уза. Монда альтернатив татар музыкасы яңгырый. Татар телен аз кулланган министрлыкларның берсенә антипремия да тапшырдылар. Кайсы дәүләт оешмасы яшьләрнең кара исемлегенә эләккән? Айзар Шаймардан шул хакта. Рокта, рэпта, фолкта яңгырый. Мин татарча сөйләшәм акциясендә альтернатив татар музыкасының яңа буыны сәхнә тотты. Татар жыршылары янына быйыл беренче тапкыр башкорт төркеме бүреләр дә кушылды. Мин татарча сөйләшәм акциясен 13-нче тапкыр үткәрләм, ә бүген яңгыр явып тору сәбәпле майдан тулы халык дип әйтеп булмый, шулай да әлегә акциянең иң туры җанатарлары ахыргача биредә. Яңгыр бөтенләй куркытмый, монда вообще атмосфера искиткеч. Альтернатив музыка концертлары гомумән юк диярлек. Бик сирәк була, шуңа күрә мин тыңларга килдем. Татар теле дигәндә берни дә яңгырда куркыта алмый. Беренче чиратта дәсәкмә татарча эндәше була. Быел шәһәр берләшмәләренә басым ясадык. Алар менә бүләкләр тарата сәхнәдән, үзләрен таныталар. Жырлап биеп кенә калмадылар, мин татарча сөйләшәм акциясендә тяжело с татарским дип аталган антипремия да тапшырдылар. Быел тяжело с татарским антипремиясы Татарстанның экология һәм табигый байлыклар министрлыгына бирелде. Су саклау зоналарында күрсәткечләр бары тик рус телендә генә язылган иде. Ә менә рәхмәт сүзләрен Россия тимер юлларының содружество оешмасына тапшырдылар. Узган еллар игъланнарны татарча әйтмәү сәбәпле антипремия алган иде. Хәзер менә татар теленә игътибарны арттырганнар. Айзар Шаймарданов, Игорь Романов, Яңағасыр каналы. Туған тілін сақлап қалырға тырышу, аны оқу һәм оқыту сепаратизм бола алмай. Бүгін Қазан Кремлінде шулай деп білдірділер, һәм бұл мәселеге қарата республика жетекшілігінің қорашын жеткірділер. Рустам Миңнеханов Дәулет Советы депутатларының кеше думаға мөрәжәғәт белән шығуын аңлап қабыл итте, диділәр аның матбуат қызметінде. Бір түшіншені екіншісі белән бұл тауышларға Кремль нинди жауап берді? Нияз Рахман шул хақта. Біз туған тілімізді исән имин келешек буынға тапшыруға бұрышлы. Бұл күндерде миллионлаған милләттәшләребез Татарстанға қарап тұра, тілектәшлік білдіре. Бу җаваплылыкны тыеп, без бүген җитди карарлар кабул итәргә тиеш. Дәүләт Советында кичә күтәрелгән мөһим мәсьәләгә президент битараф калмый, ул сессиядә катнаша алмаса да, депутатларның фикерләрен һәм тәсирле чыгышларына теләкләшлек белән кабул итте, диде журналистларга Лилия Галимова. Депутатларның кичә сессиядә эмоциональ чыгышын аңлый.
Хем бу тема буенча Рустам Нургалевич күптән инде күп тапкыр сөйләгән бар, теле трибуналардан да чыгыш ясаганы бар. Аның уйлавынча милләтләрне кагылыш законлар алар тик шул халык белән баштан сөйләшергә кирәк, киңәшләшергә кирәк дип уйлый ул. Инде аның Владимир Владимирович Путинга нидә булса хатмы әле сөйләшү буенча хәзерге вакытка ул сорауга җавап әйтә белмим. Президент шул татар телен буенча эшен алып бара, гел контакта, гел переговорлар алып бара, һәм образование министерствосы да белән, администрация президента белән киңәшмәдә гел тора. Туган телне мәҗбүри укытуны саклап калу умтылышларында кемнәрдер сепаратизм чалымларында күрә икән Кремльдә бүген шул урынсыз күренешкә игътибар иттеләр. Некоторые горячие головы в публичном пространстве. Кайбер кайнар башлар җәмәгатьчелекнең фикер алышу мәйданнарында туган телне өйрәнү һәм аны сакларга тырышуны Татарстан сепаратизмы дип атамакчы була. Искәртеп әйтәм, Татарстан Россия Федерациясе субъекты һәм аның территориясендә урнашкан. Телләрне саклау ул бөтен милли республикаларга кагыла һәм моның сепаратизмга бернинди катнашы юк. Кеше Россия президенты каршындагы кеше хукуклары буенча советы бу законның илдәге милләт ара тынычлыкны бозуы, халыкларның телләрен куркыныч астына куюын билгеләп үтте. Татарстан җитәкчелеге туган телне укыту мәсьәләләреннән читтә калырга уйламый. Рустам Миңнеханов Мәскәү һәм төрле министрлыклар һәм комитетлар белән тыгыз элемтәдә тора. Моннан тыш, үзебезнең җитәкчеләр арасында татарча чыгышлар даими булырга тиеш, ди Лилия Галимова. Министрлар, рус министрлары да татарча бик яхшы беләләр, аралашалар. Һәм инде ул практика күбесенчә теге итоговый коллегияларда булган иде, ул бер выступающий гел дә татарча гына чыгышын ясый иде. Бу шарафта бернинди проблема да күрмибез. Кремльдә Татарстан халыклары белдергән фикерне Дәүләт Думасы депутатлары ишетеп һәм аңлар дип өметләнәләр. Нияз Рахман, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген татар мәдәнияте өчен тагын бер күренекле вакыйга булды. Габдулгариев исемендәге татар театры бинасы ачылды. Безнең чиген тормышы тәмам дип шаярта хәзер артистлар. Бүгеннән алар элеккеге офицерлар йортында уйный. Ике сәхнә, 350 кешелек заллар, намаз уку бүлмәсенә кадәр бар. И туйыннан Руслан Хысындинов. Татарстанның атказанган артисты Рәмзия Закиржанова 10 елдан артык Кариев театрында эшли, күпме эшли, шул кадәр вакыт яңа шартлар турында хыялана. Бүген 40 кешелек труппа өчен татлы төш шыңга аша. Балалар өчен мондый бина булырга тиеш иде ул. Һәм безнең менә хөкүмәтебезгә рәхмәт инде. Безне ауыр хәлдә калдырмадылар, аңладылар. Нәтиҗәдә нәрсә килеп чыгуын бүген Рөстәм Миңнеханов карады. Репетиция залы, грим, кием салым бүлмәләре белән танышты. Ул зур залга кергәндә сәхнәдә спектакль бара иде. Театрның режиссеры Ринат Әйюпов Рөстәм Миңнехановка тамашачылар бүләген «Йомшак куян» тапшырды. Телебез турында сөйлибез, театр булмаса, нинди тел булырга мөмкин, шуңа күрә. Бу театрдагы программалар, монда сәхнәдә уйнаган спектакльләр ничектер безнең яшьләрне монда тартырга кирәк. Монысы исә кеше сәхнә, ул 120 тамашачы өчен исәпләнгән. Биредә артистлар аз катнаша торган әсәрләрне сәхнәләштерәчәкләр. Биредә бөтен шартлар бар. Мисал өчен, әлеге аппарат тавыш өчен җавап бирсә, монысы утлар өчен каралган. Аның жиһазлары, грим бүлмәләре артистлар өчен бик куанычлы. Монда да бик әйбәт, сәхнәсе дә Аллага шөкер, барысы да бик әйбәт. Безгә бик ошый. Бүгеннән театрда яңа тормыш башлана. Шәһәрнең нәкъ үзәгендәге бинага рәхим итегез. Руслан Хысындинов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Чүптән акча эшләү серләре. Больше всего ценится именно неокрашенный обычный картон. Көнкүреш калдыклары ни өчен һәм ничек төрләргә аерырга? Бу хакта Гүзәл Әлимова. Җир астында йөзләрне танып белү системасы эшли башлаячак. Дубравная станция беренче булып кертәчәк Россиядә. Бәйле булачак сервер МВД серверы белән. Футбол буенча дөнья чемпионатына Казан метросында нинди куркынычсызлык чаралары күрелә? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Көннең икенче яртысында Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Төркиягә килде. Әлеге илнең премьер-министры Бинали Йылдырым белән хезмәттәшлек турында сөйләштеләр. Президент Канкара медицина комплексында да булды. Шулай ук җирле татар җәмәгатьчелеге вәкилләре белән очрашыр дип көтелә. Россиянең Төркиядәге әлеге илчесе Андрей Карлов һәйкәленә чәчәк салды. Иртәгә Рөстәм Миңнеханов Истанбулда төрле компания вәкилләре, ГЭБЗ махсус сәнәгать зонасы җитәкчеләре белән очрашачак.
Қолдықларыны нешік дұрыс етіп түрлерге ойырып жиырға кіші дәулет советі сессиясында Фарид Мұхаммедшин шөп шарыны түрлерге бөліп жию үшін тезлетірге шақырды. Түрлі түстегі сауытлар қойырға тәқдим етелер Қазанда шөпіні ойыра башлау үшін ғади кішіге ішіні неден башлайсы хәм ұл шөп қоя кетеше Гүзәл Әлімова шұлқақта. Столбище бестесіндегі қолдықларыны түрлерге ойыру станциясы біріге күн сайын 2 тоннадан артық пластик шишелер кетірелер. Шәһәр бойынша өзлерінің 1500-ден артық контейнерлары бар. Мұнда енді шишелеріні түсіне хәм структурасына қорап, ойырым қапшықларға жиялар. Біріге екінші шималны Қазанның 5 районынан ташылар шөп айыру хәм ішкерту 23 кішіні ішлейткен. Бұ апалар иде де қолдықларыны түрлерге бөліп жиян. Экология плохай будет. Еші сортировать не будет склады. Богдан Сабуровның әлігі бизнес қаты тұңғанына 2 елғына зұр табыш тұрында селерге ертерек дей. Шулайда ел ақырна қадар пластик шишелер жиу үшін контейнерлер санын 2000-ге жеткіріге планлаштыра. Сэкономили порядка 15%. Бір идере компаниясы есептілеген біз олар юрт ішіғаларына пластик шишелер үшін ойрым контейнерлер орнаштырғаш, шөп шығару көлемі кемеген, яқынша 15%-қа. Демек, біздің біле қызметтешілік ету идереші компаниялар ішінде тұшылу. Идел бойының экология компаниясы қағаз, картон, полиэтилен жия негізде ұйышмалар, кибітлер білен қызметтешілік етелер. Больше всего ценится именно не окрашенный обычный картон с минимальным нанесением различных лент, краски. Ойына 300-350 тонна макулатурны Шалыдағы комбинатқа заталар. Полиэтилен азырақ 15 тонна тересігіне ішкертуге кете. Көлемні арттырға да болыр еді. Барсын бір контейнерға тұтырғыш қолдықлар ярақсызға иленен. Система дуального сбора не требует. Түрлерге ойырып жиының бір ауырлығы да жоқ. Үйде шилекке ішкертіл метрған қолдықларыны тұтырасың, бірер пакетқа екінші шималға ярақласын жиырға керек. Бары қазір идареші компания тұрақ шіркәтлеріне контейнерлар мәселесін халитесі бар. Дәулет советі сессиясында Фарид Мұхаммедшин шөплеріні түрлерге бөліп жию үшін тезлетірге шақырды. Уже деньги на это затратить, может быть, из бюджета республики и муниципалитетов, чтобы эти ящики, контейнеры, как в Европе, как в Японии, синего цвета, зеленого цвета, там другого цвета, где написано, куда что складывать, этим надо уже заниматься. Бүгінгі Қазанда барлық қаты күнкөріш қалдықларының 5%-ына екінші шималға кете. Бірнеше ел ішінде аны 35%-ға жеткіруге үмітленелер. Яңа завод түзілген шырақта мешке хешкіне де лампы, түрікіміш һәм батарейкалар ләгерге тиеш түгел. Шуңа күрә айырым жиюның әһәмиәте бірме-бір арта. Обязательно предварительная сортировка. Әлбәттә, хәзер шөп шарны төрләргә аера башларга кирәк. Қолдықлардан башта барлык файдалы шималны алу зарур. Шуннан калганы эшкәртелми торганына яндырылырга тиеш. Бу икенче төрле термик эшкәртү була инде. Ул диоксиннар 750-800 градуста торала башлый. Янып бетә. Яндыру бу Казандагы заводның технология буенча миште 1260 градус. 1260 градус болғанда бір нендей диоксинда шыдай алмай барса таралады. Білгішілер шөптіктерде қолдықлар қызып етіп табиғатқа көбірек зиян салады. Түзілешек завод әлігі проблемалардан құтылырға ердем итер деп күтіле. Әңарші айырым жию культурасына иренесі бар. Гүзәл Әлімова, Әмир Зәлішев, Яңа ғасыр каналы. Фәнни техник үсеш тезләне, базарда сыйфатлы товар арта, яңа эш урыннары барлыкка килә. Бу илдәге кеше һәм урта эшмәкәрлекнең роле. Аларга ярдәм изенен Россия хөкүмәте сатып алулар турында 223 федераль законга үзгәреш кертте. Ул 1 июльдән үз көченә керә. Бу сатучылар һәм сатып алучыларга нинди өстенлек бирер? Компаниялар қағаз қалемнен алып, материал һәм жетештерү жайланмаларына кадәр сатып алуны әлеге закон негізінде башкара. Электрон сәүдә мәйданнары бу эште катнашучыларның географиясын сонын арттыра, көндәшлеккә җирлек әзерли. Будет производиться только в электронной форме УМСП. Сатып алуларда 223 федераль закон бойынша бары тек кіші һәм урта эшмәкәрлек субъектлары катнаша ала. Бу бары тек электрон рәвештә, электрон мәйданнарда гына барачак. Россиядә әлегә шундый 6 мәйдан бар. ТГК 16 ишмасы хәзер аларны өйрәнә. Эшчәнлек өчен иң яхшысын сайлап алу буенча эш бара. Сатып алуда катнашу өчен кіші һәм урта эшмәкәрлек субъектларына онлайн гариза язып документларны кертергә кирәк. Мондый алым түбән бәядән кулай шартлар тудырачак. Это благоприятно скажется на конкуренцию. Бу көндәшлектә уңай чагылыш табачак. Сатып алу барышында катнашучыларның намуслы булуына этерек, коррупциягә юл куймай, шулай ук финанс чыгымнарны нәтиҗәле куллану мөмкинлеге бирәчәк. Монополиягә каршы федераль хезмәттәгеләр бу яңалык сатып алуны тиз һәм куркынычсыз итәчәк дигән фикердә. Электрон форма ачыклыгын тәэмин итәчәк. Гөлнәс Сәйфетдинова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.
Жир астында езлерінің тоны білу системасы барлыққа келешек, ұл Россиде біріншілерден болып Қазанның Дубравный метро станциясында шли башларға тиеш. Бүгін Бұхақта метроэлектротранс генерал директоры Свен Халявев журналистарға сөйледі. Құрқынышсызлық системасы неден ғибарет, хам футбол бойынша дүния чемпионат олдыннан метрода тағын енді именлік шаралары көрілі. Олдағы репортажды. Езлерінің тоны системасы біздің Дубравный станциясына бірінші болып кіртешек Ресейде. Әлігі яңалықны жеткіру білен метро жетекшілігін журналистлар сырып алды. Чемпионат алдынан ғамәлігі кіртелерге тиешлі система шыннанда уникаль. Ол Ресейде әлі бір қойдада қолланылмай. Бейлі болашақ сервер, МВД сервері білен и үзілеген кішілерінің ежі программада болашақ. И оларыны шында связаться етіп сервер білен шыға экранда, чтобы бұл кіші біздің үзілеуде. Метроның барлық 11 станциясында дәлігі системіні ғамәлге кірту яқынша 16 миллионға тшәшек деп оразлайлар. Традицион қорқынышсызлық шараларда күшейтілген режимға көше. Хәр кіші метал рамка оша ұзып, метал детектор білен текшерілі. Металлический предмет, пожалуйста, выложите на стол. Ошқыш хам телефонларыны үстәлге қойырға керек, бәхікке қоршы. Футбол бойынша чемпионат жәйкені ұздырыла, шоңа да пальта осыларында әйбір ешірі болмайшақ. Сумка, инспектор деп аталушы махсус аппарат аша ұздырылы, әгер дайындауда негедір құрқыныш мәдделер табылса, ол кешіктіргісіз мінә шушы аппаратқа ырғытыла, беріде барлық шартлаушы мәдделерді юққа шыға. Ол шартлауыны ютатырған контейнер деп атала, бомба анда шартлы хәм тире яқны зор арламы. Мұндан қала қәр станцияда эндоскоп, радиодолқынларын бастырушы жайланма, істеме рамкалар барлығы 11 түрлі яңа жиһаз орнаштырылған. Хәзір Қазан метросында 120 ләп полиция қызметкері, чемпионат уақытында оларының саны 200-ге жетешек. Мы обучили и аттестовали полностью. Метрода шлейшек хар хизметкерні террорға қоршы шараларда өзлері нешік тұтарға икенін үйреттік. Олар мақсус аттестации ұза біздің оқты ұзағы Россияда мандық құқыққа ия 5-ші ұзек. Именлік шараларынан тұрш чемпионат қунақларын башқа яңалықларда сейіндірешек. Метрода қазір Европадағы көбек барысы да автоматлаштырылған. Кассаларыны кемету мақсатынан жетонларыны онлайн олы бұла карты білен төлеп. Әші тіл қунақлары оңайлығы үшін чемпионат уақытында қәр станцияда инглиз тілін білуші қызметкер кезі тұрашақ. Айгүл Бәдірдинова, Александр Лобанов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанлылар футбол бойынша Россия жиылма командасының дивизін сайлауда қатынаша ала, тауышны дүния чемпионатының твиттерында беруге бола. Анда үш түрлі шығар тәқдим етілген. Хәр шаманда күрішілер өзлерінің кінде язып алдыра екен. Ең көп тауыш жиған дивиз ойындар уақытында футболшыларыны ертешек автобустарға ябыштырылашақ. Есігізге түсірейік, матчылар Россияның 11 шәһәрінде шул есептен Қазанда өтешек. Ұстаз ұстаз бұл әміне әгараның шәкірті ұстазын да ұздырып жібермесе. Екатерина Гамова мәктәбінде волейбол білен шығынанушы спортшылар зұр жеңуге ия болды. Әлігі қызларға әлі 15 күн еш болуға қорамастан, олар қазір Европы чемпионлары. Қызларыны бүгін Татарстан президенті аппараты жетекшісі республиканың Динамо жәмғиет рейсі Әсғат Сафаров тәбрікледі. Болгарияда ұзған ярышта біздің гүзел затлар Италия спортшыларынан үстін шықты. Біздің волейболшылар күндешілерге қорағанда 2 ешке кішірек болса да берішмәділер. Журналист микрофонын су шлангына алыштырды. Хәмшіл янғын сөндірушілер көбік 9 қатлы ерт бейкілігінде әшіледілер. Янғын сөндірушілерінің хынәри бейрем алдынан ТНВ журналистлары өзін яңа хынәрді асыны. Қызметтәші Майсулу Хафизовы бүгінгі күнін янғын сөндіру қызметінде өткерді. Экстремал тәжірибені оқырына қадар өте алды ма, ол нендей тәсірлер қалдырған? Келесі репортажда. Янгын сөндірушілерінің іші ауыр ма? Бүгін біз мұны өзімізде сынап қарап алдық. Ішілерінің ең төп бірінші іші ол кейіну. Мұңа не бары 20 секунд уақыт берілі. Біз бұлдыра алырбыз ма? Қарап қарайық. На диване боевой одежды приступить. Стоп. Ваше время 35 секунд. Кейіндік жиындық қам алған. Тағын бір мүхим этап әлігі шлангтан шыққан суны Йонгынның өзегіне юнәлту. Біздің шырақта бұл фишкалар. Бұл үші біз барып шықты. Ең ауыры артта қалды дерге әлгірмейбіз. Бізге бейіклік білен күш сынашырға тұры келді. Янгын сөндірушілерінің ауыр үшін мен бейіклікке көтерілгешкіне оңладым. Жер білен біздің орадан 17 метр. Құрқыны ешіріп болмай. Қазанны 9 қатлы ерт бейіклігінден көрдік. Юғарыда әшілеу менім үшін ең ауыры болды. Янғын сүндірушілерінің іші хешшіксіз қатлаулы қам жауаплы. Өзімді бұ ауырлықны тұйғаннан соң әлгі хүнәр иәлер алдында башы ем.
Айсу Хафизова, Данил Филатов, Яңағастыр каналы. Әлігі сағатқа шын еланықлар еді, кешілеріңіз матур үтсін, исәне мен ешегіз. Пожарному подразделению «Казань-Оргсинтеза» 55 лет. Три части оперативного реагирования, 213 сотрудников МЧС. Современная техника, оборудование и снаряжение. «Казань-Оргсинтез. Химия достижений». Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Ты имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Ищешь автомобиль? Автоцентр Марка отдает японский Datsun за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Белка объявила супер-распродажу только до 30 апреля. Реальные скидки до 50% на все шубы и весенние пальто. Белка, Татарстан 7. Спешите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Искать дальше. Себе дороже. Если не Сан, то в Марке. В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани. 4-5-3-1. В 1987-м «Казань-Оргсинтез» создал внешнеторговую фирму. Перешел на хозрасчет. Теперь предприятие могло само продавать свою продукцию за рубеж и получать средства на покупку современного оборудования. «Казань-Оргсинтез» начал работать в новых условиях рынка. «Казань-Оргсинтез» – химия достижений. Сәмесіз құрметлі телевизор қараушылар, эфир өз үшін хауа тұрышы білен дәуам еті. Республикамыздағы хауа шартлары турында толырақ қысқағына мәғілеметтен соң. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі жиылмалы жиһаз жасаушы Данил Мастер. Сіздің өшемнер бойынша ясалған орзан бәйегі сифатлы ош бөлмәсі тілейсіз ме? Данил Мастер сіздің тілекләрігіздің үшін ғашырыр бары тек апрель ойында 20% ташлама білен. Данил Мастер Қозан шәһәрі Астана Урама 23-ші йорт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгілімәті бойынша күні екін шығышта бұлытлы хауа. Температура 12 градусқа қадар көтерілі. Республика вызда шоқты жылытты. Шылайда циклон тоғын бір үліш еуім түшін оралып келі. Дүні екін шығышта да еңғыр яуаша. Татарстанның түні еғы. Әгір жемен зілі мен зілі ескеда күн жүлі әм еңғырлы бұлырды еп көтілі. Шимбе күні де күшлі еңғыр яуаша, температура әлін өзгерми. Түнде күн батыш орша құқмара болташта температура шоқты көтерілі, еуін түшінер орта. Күнде күн батыш бұлғар бұа шүпірелінің қой бір районарында ояс хауа күтілі. Жел күн яқтан ұрташа тезілікті есе. Татарстанның өзек районары Шистай, Нұрла, Тақсыбайда еңғыр яуаша, температура плюс 11 градус. Хауа тұрышының әк мүне біз тілегені болмаса да, әр күні біз қайырлы қам бірекетті болсын. Шылайық сіздің ықтиварыңызға тоғын бір файдалы мәғілімет. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі Челны Кировес жауаплылығы шекленген жәмғияті. Кировес тракторларын капитал циклендіру қызметі көрсеті. К-700, К-701 тракторлары хам оларға запасшеслер жетіштіріп сата. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Катаракта? Пора забыть о ней навсегда. Только сейчас. Лечение катаракты за 37 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз» 273-17-17. Топшырының иғанчысы «Третий глаз» шахси офтальмологик клиниксы. Тілеген харкен натулы диагностик узарға, хам еңі офтальмологик жиһазлар ердемінде деолану өтерге шоқырат. Сізіне Қозан шәһәрі спортивный урамы үш адресі бойынша күтіп қалалар. Ваш қалабыз Қозанда күшлі еңғыр яуашак, температура плюс 13 градус, күн батыштан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы тіркеміш бағанасының 750 мм тәшкелейді. Хауаның шағыштырма шадымлылығы 71%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінге хауа тұршы тұрнамын ашылар сізнімлен мен Лейзен Шәрихуллин үйдім. Есені мен ұлығыз.